Aydın Musabekov osı üydün tırgını. Alğaş köşüp kelgeninde aula sıyqı ayarlıq et. Ağaçtardın anqası kepken ätkenşektердің жолым-жолымы шыққан. Әудем жерден құдды тастанды тұрақтай көрініпті. Мұндайға көндіге алмаған Aydın кейін өз қаражатына ауланы жаңартуды ойлайды. Аудан әкімшілігінен рұқсат алып жаңа жабдықтар алады. Қазір ауласы айнадай, көршілері де дән риза. Дворы были заброшены. Алдымен көлік қоятын тұрақтарды қалыпқа келтірдік. Көршілерім көмектесті. Алғашында бастамама қырын қараған еді. Қазір ризашылықтарын айтып жүр. Кесілген ағаштардың орнына шырша ектік. Жолдарын жөндедік. Ереже белгілерін орнаттық. Темір жақтауларға ою салдық. Ал аула қауіпсіздігін күшейту үшін екі бірдей камера орнаттым. 3 жылда біздің аула осылайша құлпырып шыға келді. 3 жылдан бері ауланы жаңарту әлі де жалғасып келеді. Түңіректегі тұрғындар алматылық азаматтың ерен еңбегін елемеске болмас дейді. Ендігі мақсат тұрғын үйдің артқы жағындағы бос жатқан алқапқа спорттық алаңқай тұрғызу. Әзірге ол құрылысқа рұқсат алынған жоқ. Мен осы үйде көп жылдан бері тұрам. Алғашында мына аула адам шошырлық кейіпте. Қазір барлығы түзелді. Айдын көп жұмыс атқарды. Төңіректен өтіп бара жатқанда бұл аулаға көз салмай кетпеймін. Өте әдемі, барлығы ретретімен жасалған. Әуезов аудандағы аулаларды түрлендіруге қала билігі де атсалысуда. Биыл жергілікті қазынадан 350 миллион теңге бөлініп, сол қаражатқа 50 аула жаңартылады. Жұмыстар осы айдың басында басталып кеткен. Мамандар жыл соңына дейін белгіленген жоспарды толықтай орындауды көздеп отыр. Әуезов ауданында жаңарған ауланың бірі осы. Бұрын бұл орын адам көргісіз. Жер-жерде тауып үйілген қоқыстар жататын көліктер қиқы-жиқы ретсіз қаңтарылатын. Ал қазір мүлдем басқа. Балалар ойнайтын түрлі әткеншектер, дене шынықтыруға арналған жабдықтар, тіпті баскетбол ойынына арналған арнайы алаң да бар мұнда. Ал ауладағы тәртіп қапталдарға ілінген бейне бақылау камералары арқылы бақыланып тұрады. Экологтар аулаларды жаңарту кезінде көріктендіру ережелері қатаң сақталады дейді. Сау ағаштарға балта жүзіп атпайды, тек түптерінен шірігендері оталады. Осылайша қаладағы кәрі желектердің де саны қысқаруда. Аулаларды жаңартатын компаниялар бізден арнайы рұқсат алады. Олар кесетін ағаштардың тізімін жасап, санын көрсетеді. Кейін оталған ағаштардың орнына жаңа көшеттер отырғызылады. Барлығы талапқа сай. Қазір Әуезов ауданында 966 аула бар. Олардың жартысынан көбі әлі жөндеуді қажет етеді. Сондықтан мамандар жаңарған аулаларға тұрғындар ұқыптырақ қараса деген өз айтты. Дастан Сейілханұлы, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.